Болашақ бесіктен басталады. Бүгін осындай атпен Қазақстан халқы ассамблеясы жанынан құрылған аналар кеңесінің кезекті форумы өтті. Онда ұрпақ сабақтастығы, отбасы құндылығын сақтау, аналар кеңесінің рөлін арттырусында көптеген тақырыптар қозғалды. Толығырақ тілші әңгімелейді. Қай ұлттың болмасын, ана тілі салт-дәстүрі сол халықтың өзіндік қадір-қасиетін, жан дүниесін, тұрмыс-тіршілігін көрсететін төл белгілері. Ал ұлттың ұлт болып қалыптасуына аналардың алар орны ерек. Аналар кеңесінің алдында тұрған міндет ұлттық құндылықтарға негізделген және бүгінгі заман талабына сай аналар ортасын қалыптастыру. Қазақта айтқан: қыз балаға 40 үйден тыю, қалып берсе есіктегі қара күмнен тыю деген. Енді ол ертеректе болғанмен дағы ол өзінің мәнісін жоғалтпау керек қой. Өйткені біз жесірін жылатпаған, жетімін қаңғыртпаған адамдармыз ғой. Жесір мысалы бір рулы елде бір жесір қалатын болса, соның не қайнысына, не қайнағасына қаратқан, басқа жаққа жібермеген. Себебі ол жесір кететін болса, онда балалары кетеді. Баланы қаңғыртпаған. Қазір енді біздің балаларымыз кішкене үйде өзіне өзі, таңертең әкесі жұмысқа кетеді, бала үйде. Ал енді қазір ана үйде шамасы келгендер жаңағы үй тәрбиесін ұстайды, кейбір жұмыссыз адамдарды. Бірақ ол адамның берген тәрбиесі балаға мына өзіңнің анаңның берген тәрбиесіндей тәрбие болмайды ғой деп ойлаймын мен. Кешегі мен бүгіннің ортасын жалғап, рухани сабақтастықты жалғастыру, ой-сананы жетілдіру. Форумда осындай өзекті мәселелерді зерделей отырып, айрықша балалардың аналарына көмек көрсету керектігі айтылды. Сонымен қатар діни ағымдардың ықпалына түсіп, алданып қалған қыздарымызды арашалау, кәмелетке толмаған құқық бұзушылықтардың алдын алу жолдары және отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың өзекті мәселелері талқыланды. Осы ассамблеяның қасында мына Қазақтану деген ұйымы бар. Бұл ұйымның мақсаты әр отбасындағы жаңағы қазақ халқының арасындағы татулығы сол туралы біріктіру деген сөз қазақтану. Енді осы қазақта айтады ғой, отан отбасынан басталады дейді. Егер отан дегеніміз отбасынан басталу, отбасындағы тәрбиенің мәні осы тәрбиелік болса, мысалы қыздарымызды, ұлдарымызды жақсылап тәрбиелесек, біздің қыздарымыз ешкімге мүмкін алданбас еді. Рухани жаңғыруға бет алған еліміздің болашағының берік болуына елдер қауымының берері көп. Ұлт боламын десең, бесігіңді түзе деген қазақ қашанда қыз тәрбиесіне бейжай қарамаған. Бәрі де анадан бастау болады. Бүгінгі іс-шараның соңы мерекелік кешке жалғасты. Сондай аналар кеңесі мүшелерінің бүгінгі күнге дейін жасаған еңбектері ескеріліп, мақтау қағаздарымен марапатталды. Райхан Шәлібекқызы, Асқар Әділ, жаңалықтар қызметі.